Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, қадірлі айтыскер қауым, Түбектің төл арнасында айтыс күнделігі. Маңғыстау облысының дін істері басқармасының тікелей мұрындық болуымен өңірде айтыс ұйымдастырылды. Бүгінгі бәйгеге 12 айтыскер қатысады. Олар осы Маңғыстау облысының 5 ауданы мен 2 қаласынан келген жүйріктер. Ал енді кімнің бағы мен бабы қатар шабатын алдағы уақытта көретін боласыздар. Айтысты бастаймыз. Алғашқы айналым 12 қатысушы 6 жұп. Әр жұпқа шамамен 20 минуттай уақыт беріледі. Ал егер айтыс қызықты болып жатса, әділқазының көңілінен шығатын болса, онда қосымша 5-10 минут уақыт беріледі. Сондықтан алғашқы жұпты назарларыңызға ұсынамыз. Аушанов Ерсұлтан Еркінбекұлы, Маңғыстау облысы Бейнеу ауданының тумасы. Облыстық республикалық жазба ақындар мүшәйрасының жүлдегері. Облыстық жас ақындар айтысының жүлдегері. Вәти Аят Асқарбекұлы, Жамбыл облысы Тараз қаласының тумасы. 2019 жылы аудандық болашаққа бағдар рухани жаңғыру аясында өткізілген жас ақындар мүшәйрасынан бас жүлде иегері. Жүйріктер жүйрік оза жарысқанда бағыты бойынша бірінші орын иегері. Әй, бақытты іздеймін деп айдаладан атағыңыз Ерсұлтан айға барған. Солдыр сұйық сөзіңді айтып бүгін өлеңдерін болмасын майдаланған. Әр айтқан сөздерінде шындық болсын, сөздеріңде жалынып пайда болған. Ерсұлтан саған қарап ойға батам, кешегі нар жамбылдар қайда қалған? Әй, мен тартылып қалмаймын арал құсап, маған қайрап отырау балаң пышақ. Сенің жайған құшағыңды не қыламын, жайса болды үйдегі анам құшақ. Бауырсақсың деп айттың аңдамастан, қамырымды илеп берген адам құсап. Әй, бір шапсам шабамын ғой бабам құсап, сағыздай созылмаймын саған құсап. Алғашқы болып, бүгінгі айтысты бастау, сөз бастау қаншалықты қиын болды? Көрермен шап деп қиқулап, шап беріп отса сөз бастау әрине оңай, бірақ ода көрермен аз болды, сөз бастау қиын. Алғашқы амандасуымызбен бастап, кейін қарсыласымызға әзілдеп кете береміз, сондай. Ал енді расында карантиндегі айтыстың қандай кедергісі бар сіздерге? Карантиндегі айтыстың көрермен жоқ болса енді өте қиын екен, қиқулап осып шабыт бере алмаса, біздерде енді шабыт тану көрерменге байланысты. Орынбасаров Азамат Қарасайұлы, Маңғыстау жұлдыздары облыстық фестиваль аясында өтетін айтыстың 3 дүркін бас жүлдегері. Әбіш Кекілбаевқа арналған аймақтық айтыстың бірінші орын иегері. Одан бөлек ақындар айтысынан, ақындар мүшәйраларынан аудандық, облыстық, республикалық байқаулардың жүлдегері. Сүйемов Алшын Қанбергенұлы, Маңғыстау облысы Ақтау қаласында туған. Тәуелсіздік ел ұланымын атты облыстық айтысынан 2-ші орын жүлдегері. Ақтау Арман қала атты облыстық айтысынан 3-ші орын жүлдегері. Елім дейтін ұланбыз республикалық аймақтық айтысынан 2-ші орын иегері. Ақтау Арман қала атты облыстық айтысынан 2-ші орын иегері. Жыр алыбы Жамбыл атты республикалық айтыстың ынталандыру иегері. Елім дейтін ұланбыз атты республикалық аймақтық айтысынан 2-ші орын жүлдегері. Салт дәстүр тәрбие көзі атты облыстық айтыстың 1-ші орын жүлдегері. Азамат жайғасқанда жаным ашын, жан дүнием жаздай боп жадырасын. Менен бұрын айтысты бастадың деп, несіне жас баладай қағынасың. Сен бұрын бұл сөзіңді айтқан едің, білемін сені жақсы танығасын. Бір сөзді қайталайтын айналайын, сен қашан осы дерттен арыласың. Бірінші қатарынан біліп қоям, маған айтар ойыңның мағынасын. Азамат, сондықтан да саған айтам, арқаланып айтыспау арыңасын. Әй, есті сөзді жаңадан құрамасаң, ескі сөзді қайталап нағыласың. Демеймін сахнада терлеп едім, халықтың батасы мен өрмеледім. Ал нешек осы мен сенді мән бол, сауатың жеткеніңше термеледің.
қашанда ағайынның батасы мен биік-биік белеске өрмелегін. Мұна бес күн жалғаншы дүниеде ұрсам кетпес інім бол сен де менің. Өзің ең алдымен өзіңнің бүгінгі шыққан 20 минут берілген мүмкіндікті пайдаланғаныңа қанағаттандың ба? Қаншалықты жақсы айтып шықтың деп айта аласың? Ассалаумағалейкум. Көптен бері көбең жүрген айтыс дейтіндер бүгін эфирге шығып жатыр екен. Осы барша ағаларға алланың нұр жаусын дейміз. Ата мұрамыз, баба мұрамыз, шалдардың саха өнері айтысымыз қашанда көгілдір экранның төрінде тұруға лайықты өнерлердің бірі бірегей деп есептейміз. Бүгінгі айтыс жайында мен негізі бұл додаға аяқ асты қосылған адам, бір ініміз айтысқа шыға алмайтын болып сол жағы ініміз жұпсыз қалмасын деп аяқ астынан қосылып жатырмыз. Төбелесі тосыннан бастаған жақсы деген бағасын халық бере жатады деп ойлаймыз енді. Қосынбаев Зейнетулла Досымбетұлы, Маңғыстау облысы Ақтау қаласының тумасы. Аудандық қазақ хандығына 550 жыл және «Отан ұраным, жеңіс ұраным» атты ақындар мүшәйрасында бірінші орын. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы аясында Маңғыстаунама 2016 облыстық танымдық байқауында арна өлеңдер номинациясы бойынша екінші орын. Ақтау қаласының 55 жылдық мерейтойына арналған Ақтау Арман қала атты ақындар айтысында бірінші орын. Сардар Ердәулет Бердіханұлы, Маңғыстау облысы Ақтау қаласының тумасы. Оқушы кезіндегі облыстық Жыралыбы Жамбыл Ақберен айтыстарының бас жүлдегері. Жүрсін Ерманов, Ренат Заитов қазылық еткен Алматыдағы тәуелсіздікке арналған айтыстың бас жүлдегері. Алматы қаласындағы Үмбетәлі Кәрібаевқа арналған айтыстың үшінші орын жүлдегері. Тағы басқа облыстық, аймақтық, республикалық айтыстың жүлдегері. Ой, Маңғыстаудың тас жарған түлегісің, еліңнің үміт артқан тілегісің. Елістің атағынан атыр күйттеп, қарсыласқа қос білекті түремісің. Тар жерде ағаңды айтып құтыласың, біреу жауап берердей біреу үшін. Зейнетулла осылай өмір бойы ағаңы арқа сүйеп жүремісің. Саған айтар ақылым өзіңе сен, тілекшіңмін келгем жоқ міне үшін. Әй, төресіне сеніп, төбелескен таяқ жеп қалатын білемісің. Әй, қадамы ініміздің құтты боп тұр, сол жағына көңілім күпті боп тұр. Төресіне сенгендер таяқ жейт деп, бұл сөзді айттың бекен ұтқыр өткір. Мелістің інісі деп қайта-қайта, айтқаныңа таң қалмай тіпті көп бұл. Өзіңде сенде Фархат ағаңа сеніп жүрсің, қажет етпей дәлелдес тіпті көп бұл. Әй, төресіне сенгендер емес бүгін, төрешіге сенгендер мықты боп тұр. Темірді қызған кезінде соқ демекше жап жаңа айтысып шыққан біздің айтыскеріміз Ердәулет. Енді ең алдымен мына бүгінгі айтысқа қанша уақыт дайындалдың? Жалпы кез келген алдағы додаларға дайындалуға шамамен айтыскер атанған қанша уақыт кетеді? Ассалаумағалейкум. Біріншіден баршаңызға тойыңызбен бір айтып білемін деген болсақ, жалпы жақсы айтыс шығаруға бірінші бақ керек қой, сосын бақ керек. Бір 2-3 айдай дайындық болса сахнада тосылмай айтыс шығуға болады. Ал енді жаңа қарсыласың Ердәулетінің ағаң туралы бара сөз қозғады ғой. Бұл айтысқа ағаңның дайындығы әсер етті ме? Жалпы ағаң дайындығына қатысып болмаса бір ақыл кеңес айтқан кездері болды ма? Енді аға бұнда әсер болғанда енді Қосынбаев дегеннен жалпы қай жерге барса да айтып жатады ғой. Фамилияға дейін болғаннан кейін. Дайындық болғанда оқы деп, кітаптарды оқы деп, жаңағы айтқан әртүрлі материалдарды, деректерді оқы деп, сол жағынан ғана кеңес береді. Ал былай өлең құруға, сөз шығарып, ой табуға ол жағынан ешқандай көмектеспейді. Себебі өзіңіз өмірді білесіз, дінде де шариғатта айтады ғой, Құранның мағынасы оқу дейді. Өмір бойы оқып сол іздеңіз. Қуаныш Жолдас Жаңаөзен қаласында дүниеге келген.
облыстық айтыстардың жүлдегері. Әлиев Жанболат Билялұлы, Түркменстан елінің тумасы, республикалық жыр алыбы Жамбыл айтысының Үмбетәлі Кәрібаев атындағы арнайы жүлде иегері, облыстық аймақтық айтыстардың жеңімпазы. Сәм ашылмайды ау, вирус деген қорықпаң шашылмайды ай. Әнім солай халқым ай. Ауру деген менсіз ақ төнереді, өлер болса баяғда өлереді. Әнім солай қалғымай. Еріңнен елге қызмет етілсекен, етуге еңбек сұрап өтінсекен, еркектердің еркектік сиқы қалмат деп жүрмін ой санасы жетілсекен, сырға тағып шаштарын бояғанға тілерім осы бастан өкінсекен, бес қаруын асынып жүрмесе де белдін бекен бұға бекінсекен, осы сөзім тараса эфирменен түпкі түйсігіне де өтілсекен, көгілдір экранның ар жағында көгілдірлер ұялып отырсекен. Бұрын соңында айтысып көрмегесін жалпы қуаныштан не күттің, және сол 20 минут ішінде күткенің дәл келді ма? Қуаныш бұрыннан бері өте жақсы айтыскер, айтысы менен бұрын бастаған айтыс ақын болып саналады. Енді мен келмей тұрып та қалай жүлде алған, енді ол қуаныштан қорқатындай бар. Несі жыр жүргеннің қай ақын болсаң да қорқатындай бар. Енді айтыс өте қиын болды, білген жоқпын ондай болатынын. Бірақ енді ол осы айтысқа айтылғаннан бастап дайындық жүргізді. Мына жатағымның жетегінде кеткен жастардың бетін бері қарату мәселесі, мысалға айтыста осын сөз ету қаншалықты қиын? Дін деген дінге күнге сіңіп кеткен нәрсе ғой. Жалпы атамыздан көрген нәрселер, бабамыздан кеткен нәрселер. Жалпы жатағымның жетегіне ергендер аз емес, олар да көпшілік. Бәріне бір топырақ салмайсың әрине. Әр адам өзінің шамасы келгенше білгенше айтады ғой. Жаңдардың ішінде имамдар отыр, жаңағы теологтер отыр, жаңағы олардың алдында сөйлеу бізге қайсы қиындау болады. Ақындар сөзін саптап тақтайды ғой, жүйрікті баптамасаң шаппайды ғой. Осында өзіміз баптап, сөзімізді сақтап келе отырмыз. Ал енді сахнаға енді шығатын азаматтарымыз, Мұнайлы ауданынан келген ақын айтыскерлеріміз, алдымен айтыс алдындағы көңіл күй сезім қалай, дайындық қалай болды? Енді ассалаумағалейкум көрермендер, айтыс алдында қобалжу болады, сахна киелі орын. Қалай берді бүгін енді көрермен жоқ залда, дегенмен экранның ажағына бізге қарап тілекші болса, халықтың назары бізде болатын болғасын, сахнада біраз қобалжу болады. Оның үстіне телевизиялық айтыс болғасын, енді Нұрлан ағам айтпақшы, алған жүлде емес, айтқан сөзде болып тұр бұл деп сол айтыс. Әдем айтшы соға тұрсын, тілекші болып дұға жасап тұрмыз. Пайпақов Болатбек Түркменстан Республикасы Лебап уәлаятында дүниеге келген. Аудандық, қалалық, облыстық айтыстардың жүлдегері 2015 жылғы жыл қорытындысы бойынша жас ақын номинациясының иегері, бірнеше аудандық, қалалық, облыстық және республикалық жазба ақындар мүшәйрасының жеңімпазы. Жұмабай Мағжан Амангелдіұлы Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласында дүниеге келген. Ринат Заитов ұйымдастырған тұңғыш республикалық онлайн айтыстың қатысушысы. Менің пірім Сүйінбай атты республикалық 4-ші айтыстың арнайы жүлдегері, облыстық, қалалық айтыстардың жүлдегері. Ойшылдар жайлы бүгін тіл қат депсің, қос пернені саусақпен, саусақпен ырғат депсің. Тақырыпты жырламат демеңіздер, басқалар бірақ менен үлгіп кетсін. Ойшылдар жайлы өлең төкпесем де, Жұмабай Мағжанды бір қап кеппін. Көзі түрі Мағжаның жанымда отыр, бабалар сөзін аңсап құрғап кепсін. 21-ші ғасырда қайта туған Жұмабай ендеше жырлап кетсін. Әй, дүбір көрсем тұлпардай ойқастадым, ортаңа кеп ағайын ойтастадым. Болатбекпен шыққанда көріңіздер тарлан боздың тұяғын тай басқанын.
не керек, бұл халыққа қызық керек, жөн болмас бұлай сенің айқасқаның. Алыстаң атаңды жық деген бар ғой, жөн болар ағам менен шайқасқаным. Эй, тартысты айтыс күтіп отырғанда, кезек беріп отқаның қайсасқаның. Бұрын соңды жолыққан жоқпыз, Болатбек дейтін мұқты ақын ғой. Бірінші рет айтысып жатырмыз, жалпы айтыстағы айшықты шумақтары есімізде Болатбектің. Жеті қайқысын білмесең Маңғыстаудан 8-ші жұрт болып көшкен дұрыс деп кезінде. Бәрекелді. Одан шаңдатқан ақын ғой. Ал енді бүгінгі тақырып сенің өзіңнің енді ата тегіңмен тікелей байланысты болғандықтан қатты бір өзіңе қысым болды ма? Егер осы тақырыпта мен аша алмай қалсам, ертең сын болады ау деген бір. Енді ұстаздарым барлығы осы айтыста маған сеніп, қолдау көрсетіп жатыр енді барлығы да. Жауапкершілік енді басқа ақындарға қарағанда екі есе жауапкершілік түсетін сияқты мен ойлаймын. Атыңа байланысты деген сияқты. Рамазан Тезекбаев дейтін әйгілі қызанның тумасы Нұрлан Мұсаев, Фархат Мұсаев шыққан киелі топырақтың кейінгі шығып жүрген жас дарыны. Онымен осы айтыстың алдыңғы жылы өткен айтысында Рамазанмен финалда жолыққан болатынбыз. Ол кезде мен жеңіп бас жүлде иеленген едім. Енді Рамазанмен бұйыртса қазір тағы да жолығайын деп тұрмыз. Чемпионский титулды қорғау керек болып тұр енді. Саламатов Мейірбек Жаумитұлы 2019 жылы республикалық жыр алыбы Жамбыл оқушылар айтысының бас жүлде иегері, Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында өткен Ұлы дала дарындары байқауының бірінші орын иегері, Ақтау қаласында дін мен дәстүр тақырыбында өткен ақындар айтысының бас жүлде иегері, одан бөлек ақындар айтысынан, ақындар мүшәйраларынан аудандық, облыстық байқаулардың жүлдегері. Тезекбаев Рамазан Тұтқабайұлы, Маңғыстау облысы Маңғыстау ауданы Қызан ауылының тумасы. 2018 жыл Ақтау Арман қала айтысы 3-ші орын. 2019 жыл Маңғыстау жұлдыздар айтысында бас жүлде иегері. 2019 жылы Алты алаштың үркері айтысында 2-ші орын иегері. 2019 жыл дін мен дәстүр айтысы 3-ші орын. Жыр алыбы Жамбыл республикалық айтысында жүлделі 1-ші орын иегері. Рамазан маған беттеп бойладың ғой, бойлап кеп мінімді айтып жайнадың ғой. Алматыда жеңілген бір айтысты айтып, өзіңе жеңіс қылып тойладың ғой. Алматыдан екі рет бас жүлде алып, келгенімді айтпай құр сайрадың ғой. Өзім айтсам мақтанғандай боламын деп, онымды айтпаймын деп ойладым ғой. Мақтанбай ақ қояйыншы деп отырым, сен өзің мақтанбасқа қоймадың ғой. Әгегім, әгегім. Әй, демесің уақыт әлі ертерек қой, сая болшы ағатай сен теректей. Егерде жазым бассам кешірерсің, сөзімді саптап жүрем менделектей. Аузымыз бір болып жүрейікші. Ағорды етші жер төлетпей, сізде маған аға боп, ер қармыстай жүрейік жатшауларды ентелетпей. Әй, мен де ені болайын соңыздан, қармыстың кегін алған ер төлептей. Мен сосынбай ағам айтады ғой, қыранға өлі, қиқыл керек, қиқылсыз қыран қыста ашалмайды. Бірақ енді дегенмен де айтысты сағынғаннан болар, сахнаны сағынғаннан болар. Көрерменнің жоқтығы қатты біліне қойғанда жоқ. Бірақ енді сезіліп тұратын анық қой, бірақ енді сол үшін тосылып қала қойған жоқпыз. Бірақ жақсы айтыс болды деп үміттенемін. Осы айтысты осындай қысылтаяң уақытта ақындар еніп жатқан дінстер басқармасына рахметімді айтамыз. Құрметті айтыссүйер көпшілік, мінекей алғашқы айналымды айтыс күнделігінің алғашқы саны осымен тәмам. Бүгінгі мінекей бәйгеге 12 шабандозымыз түсті. Әділ қазы алқасының өзінің шешімін көрдіңіздер. Енді екінші кезеңге осы 12 айтыскердің төртеуі өтті. Ақтық кезеңдегі қызықты алдағы уақытта айтыс күнделігінен көре аласыздар.